Қарағанды облысында 20 шақты ауыл жарықсыз қалды. Кен тасыйтын ауыр жүк көлігі жоғары кернеулі электр желісін үзіп кеткен. Бұл Топар, Грес пен Қарқаралы мен Бұхар Жырау аудандарына тоқ жеткізіп тұрған негізгі желі. Ұзындығы 250 шақырым, сондықтан жөндеу оңайға соқпай тұр. Бұхар Жырау ауданының тұтынушылары толығымен жарыққа қосылды. Қазір Қарқаралы ауданы бойынша бригадалар тарапынан жұмыстар жүргізілуде. Қарағанды жарық кәсіпорны кешке дейін бір желіні жөндеп, тұтынушыларды тоққа қосуды жоспарлап отыр. Ертеңгі күн барысында екінші желіні қалпына келтіру жалғасатын болады.